Армысыздар, аса қадірменді көрермен қауым Қазспорт арнасында. Бокстан олимпиада ойындарының жеңімпазы. Кәсіпқой бокста IBF тұжырымдамасы бойынша интерконтиненталь чемпионы Данияр Елеусіновпен сұхбат. Данияр, өзіңізді 2021 жаңа жылда көргенімізде шын жүректен қуаныштымыз. Мынау қазақ еліне, елге, жерге қайтадан оралып отырсыз. Соңғы рет өзіңіздің енді 27 қарашада осы интерконтиненталь тұжырымдамасы бойынша чемпиондық атақты қорғап қалдыңыз. Жалпы енді әңгімені әуесқой бокстан кәсіпқой боксқа ауысу жайында бастасақ, енді барлығымызда жақсы білеміз, сіз енді әуесқой бокста алмаған атағыңыз жоқ. Азия ойындарының чемпионы, әлем чемпионы, олимпиада ойындарының жеңімпазы. Сол себептен де болар, не себепті кәсіпқой боксқа бет бұрдыңыз? Кәсіпқой боксқа бет бұрған себебім сол, өзіңіз жаңа айтып өткендей, алатын асу қалған жоқ. Азия біріншілігінде ұттым 2 рет, Азия ойындарында чемпионы болдым 2 рет, әлем біріншілігінде жеңіске жеттім олимпиада ойындарының. Енді олимпиада ойындары әуесқой бокстың ең биік шыңы ғой, ары қарай алатын асу жоқ қой. Сондықтан да кәсіпқой боксқа бет бұрдым. Ол жақта алатын асулар бар болғаннан кейін мені қызықтырды. Ұсыныс та қызықтырды. Сондықтан да солай тәуекелге бел будым. Ал енді мүмкін болмас па еді тағы да? Мынау енді марқұм Бекзат Саттарханның арманы болды ғой, қазақ жігіттері үш дүркін олимпиада чемпионы. Екі немесе үш дүркін олимпиада чемпионы болуға өз бағыңды сынап көруге болатын ба еді, жоқ әлде арттан ізбасарларға жол берейін деп ойладың ба? Негізі әрине болатын еді, бірақ дұрыс айттыңыз, ізбасарларға да жол берейін. Екі олимпиадаға қатыстым, оған дейінгі олимпиадамыз Лондонда, ол кезде 5-ші орын алып қалған болатын. Одан кейінгі олимпиадамды жеңіске жеткеннен кейін қой, осымен доғарып кәсіпқой боксқа ауысайын деген ой туындады. Дегенмен де олимпиада ойындары менің ойымша, өз ойым, жастардың спорты. Негізі жастарға да жол беру, олар айналысу керек, оларға да жол беру керек деп ойлаймын өзім. Енді 2 рет қатысқаннан кейін осындай шешімге келдім. Кәсіпқой боксты өзімді сынап көрейін. Айтады ғой жаңағы зона комфорта дейді ғой, содан шығып өзіме бір басқа мақсат қойдым да сол мақсатқа енді сол мақсатыма жетуге тырысудамын. 2 жылдан асты ғой енді, мысалы үшін 2018 жылдың наурызынан бастап сіз енді келісімшартқа қол қойдыңыз. Сол енді Matchroom боксинг компаниясымен жұмыс істедіңіз ғой алғашында. Қазіргі промоутерлік компаниялар қалай, сол жайында тоқталып өтсеңіз енді. Қазіргі промоутерлік компаниям сол Matchroom боксинг бес деп жатырмын, Дазон телеканалымен бірге. Енді ары қарай келісімшартты ұлғайтатын болсақ, жалғастыратын болсақ, ұсыныстарына қарайым, болмаса жақсы да басқа да Showtime немесе LHM сияқты промоутерлардан жақсы ұсыныстар түсіп жатса, олардың қызығушылығы бар екенін естіп жатырмын, оларды да қарастырамыз. Бірақ дегенмен де Эдидің жаңағы маған көңіл бөліп, осылай мені бірінші қазақтардың арасында бірінші келісімшартқа отырғанына мен өте ризамын. Сондықтан да ары қарай онымен келісімшартты, жұмысты жалғастыруға мен өзім жақынмын. Данияр, мынау енді әуесқой бокстан бірден кәсіпқойға ауысу қаншалықты сен үшін қиын болды? Қиын болған себебі мен басында кішкене айырмашылық өте үлкен шығар деп түсінбей жүрген болатынмын. Басқаша дайындалу керек шығар деп өзім боксымды кішкене сәл шетке қойып ұмытып жүрген кездерім болды. Сондықтан да сондай бір дайындық жағынан, салмақ қуу жағынан қиыншылықтар болды. Дұрыс өзімді көрсете алмай, толыққанды көрсете алмай жүрген кездесулерім болды. Арасында жаңа нокаутқа жібермеген кездесулерім. 5-ші кездесуім сияқты болды. Қазір Құдайға шүкір соңғы 3 кездесуімді өзім таптым. Бәрі жақсы, жойқын соққым да бар, жылдамдығым да орында. Өзім бұрынғы боксым да, стилім де кәсіпқой бокспен қатар жаңа тәжірибемен келген стилім де бәрі де бар. Енді алдағы уақытта тек жеңістермен қуантамын деген ойдамын ерінді. Еди, сенің қай қасиетіңді бағалады деп ойлайсың? Әуесқой бокстағы жеткен жетістіктеріңді ма, жоқ әлде сенің тактикаңа ол кісі ерекше көңіл бөлді деп ойлайсың ба? Өзіңнің ішкі оның бәрі бір деп ойлаймын. Әуесқой бокстағы жаңағы менің жарқ етіп олимпиадада ұтқанымды, жылдамдығымды, сонымен қатар енді рингте тез қозғалатындығымды, комбинационно жасайтын жұмыстарымды, сол оған басында енді ұнады ғой деймін. Оның бірінші кездесуінде олимпиада ойындарында өздерінің боксшыларын ұттым. Иә. Өте жақсы ұттым ол кезде де, Джош Келли деген. Олардың ол да есінде, сондықтан да маған деген үміті зор болды ол кісінің.
Хамшбекте, Бекзат Нурдаулетовте, барлығы шығып жүр ғой кәсіпқой бокс кештеріне. Бірақ олар енді әлі олимпиада лицензиясын алды, олимпиада чемпиондары болған жоқ, бірақ әлем чемпиондары, әлем чемпионы жүлдегерлер. Соқтан екеуін қазір қатар алып келе жатыр да, былайша айтқанда. Бір жағынан жақсы тәжірибе деп ойлаймын. Алдын ала кәсіпқой боксын қандай екенін біліп жүрген дұрыс шығар. Сонымен қатар басқа да мемлекеттің боксшылары көршілес Өзбекстан халқының боксшылары да шығып жүрді ғой оған. Біздікілерді неге шықпасқа деген, неге қаржылай қаражат жігіттер тапқысы келеді, материалдық жағдайын жағын ойлайды, оларға тапқысы келеді. Сондықтан да бір жағынан жақсы деп ойлаймын жігіттерге де. Карантин басталып кетті, карантин кезінде жарыстар болмай қалып қиналып қалды. Кәсіпқой бокс болса кішкене жүріп жатты, сәл болса да әйтеуір өткізіп жатырды. Олар амал тауып өткізіп жатырды. Балалардың ондай жарыстарға қатысып кеткендері бір жағынан өздеріне жақсы әсерін берді деп ойлаймын. Данияр, қазіргі таңда енді жаңа өзің айтып өттің, карантин бүкіл әлемді жалдаған мынау ситуация, жағдай. Өзің қалай өткіздің осы карантинді? Мен карантинді әрине ішім пысты, себебі Америкада біраз уақыт әне шығамыз, міне шығамыз, апрель сәуірде болу керек деді кездесу. Одан кейін басқа уақыттар жылжыды, келесі айларға жылжыды. Одан кейін тағы да соңғы үш рет жылжыды ғой менің кездесу. Бірінен-біріне жылжыды ғой. Иә, дайындалып отырдық әрдайым. Шаршатты бір жағынан, бірақ енді солай бұйырып тұрған болар. Екі үш кездесу өткізіп тұруға болатын еді, екі кем дегенде кездесу, бірақ бір кездесу болды сол қарсыласпен. Енді карантин кезінде ешкімге оңай тиген жоқпыз, негізі шыны керек ұзақ уақыт болды. Біздер енді кәсіпқой боксшылар сыйақыны бой бәсекеден аламыз ғой, сондықтан да жекпе-жек өткізген аламыз, сол жекпе-жегімізді күтіп отырдық. Қашан болады екен деп. Бүкіл командаңда тарап кетіп, өзгеріп кеткен жағдайлар болған жоқ па? Мен команда дейтін команда жоқ қой. Мен өзім әкем жатып тұрады. Сол жердегі бір-екі тренер көмектесетін ассистент жігіттер бар, олар да сол жерде тұрады. Сондықтан сол жерде тұратын болғасын ешқайда кетіп қалған жоқ ешқайсысы да. Қазіргі таңда спарринг партнерларды қалай таңдап жүрсің? Спарринг партнерлар сол жердегі жергілікті жігіттермен әрбір залда айналысады, кәсіпқой боксшылар. Залдарға барасың керек кезінде, ол өзіңе керек болған кезде өзің залыңа шақырасың, оларға төлейсің кей кезде, себебі оларда бәсеке жоқ болса, оларға төлеп шақырту керек болады. Ал кейде оларда да бәсеке болатын болса, сенде де бәсеке бар, бірге бір залға барып, екеуін дайындалу керек болса, бірге дайындалып, спарринг істеп, тәжірибе алмаса береміз. Америкада барлығымызға белгілі, кәсіпқой боксқа барлық жағдай жасалған. Саған енді қаншалықты қазір жағдай жасалып отыр сол жерде? Или барлығы қаражатқа келіп тіреле ме? Мүмкіндігінше? Әрине мүмкіндігінше бәрі қаражатқа келіп тіреді. Бұл жерде бәрі көп нәрсе индивидуально дейді ғой. Жеке басты. Бұл жерде бұрын құрама командадағыдай сбор жасап деген ондай жоқ. Жаттығу жиындарын жасап, өз жасасаң өзің жасайсың. Менеджерлерің көмектесті, болмаса өзің амал іздейсің. Спарринг партнерларға төлейсің, тұратын жеріңді, мысалы залдың өзінде арендовать етесің дегендей. Қазіргі таңдағы өзіңнің осы төленіп отырған сыйақы, жекпе-жектерге бөлініп отырған сыйақыға көңілің тола ма? Құдайға шүкір, тәубе деймін, бәрі жақсы. Менде басқа спортшыларға қарағанда біраз менде жоғары, бірақ енді одан бәсеке сайын менде өсіп жатыр. Осы 10 жекпе-жек өткіздің, соның ішінде өзің ойлайсың, қайсысы жекпе-жекте жетпей қалды, немесе ең жақсы өткізген жекпе-жегіңді қайсысын деп санайсың? Енді ең жақсы өткізген жекпе-жегім сол соңғы кездесуім деп санаймын. Өйткені ол жерде жаңа чемпиондық интерконтиненталь атақ болды. Сол атақ болды, және қарсыласта экс-чемпион мира болды, екі дүркін экс-чемпион мира, 4 әлемдік кездесуде болған тәжірибелі боксшы. Өте қауіпті боксшы болды, жасына қарамастан, себебі ол мысалы жасы үлкен деп жатады, бірақ жасы үлкен болғанның өзінде де ол 25 жасында әлем чемпионы болған ештеңе жоқ, 34 жасында болған. Қазір 37-де тақалғанда, бәрі үлкен жасына келген кезінде болған. Тәжірибе жинақтап алған дейсіз ғой. Тәжірибе жинақтап алып болған. Содан кейін сол қарсыласты ең енді тәжірибелі, қауіпті қарсылас болып деп саналып. Промоутерлік компания қазір саған қандай да бір бағдарламалар дайындап жатыр ма алдағы уақытта? Оны алдағы уақытта айтады. Әзірге мен күтіп отырмын сол жаңалықтарды, қашан кездесу болады екен, қандай жоспар, қандай қарсылас, оның бәрі айтылу керек жақын арада.
Жалпы жаңағы жекпе-жекке сәл ғана кеңірек тоқталып өтейік. Өйткені енді соңғы кездесуің карантиннан өткеннен кейінгі жекпе-жек болды. Соңғы жылдан кейін, бір жылдан кейін шаршаланға үйренбедің, жаңағыда қауіпті. Қай раундтан бастап енді екі раунд болды ғой, бар жоғы былайша айтқанда. Солай өзің тез жеңем деп ойладың ба сен? Негізі тез жеңем деп ойлап шықпайсың ғой, ринге шыққаннан кейін 10 раунд болды. 10 раундтық кездесу берілді. 10 раундқа дайындаласың. Бірақ бұл жерде сәті келсе, өзің мүмкіндігіңді жібермеуге тырысу керек. Сондықтан сәті келді маған. Сол кәсіпқой бокс болғаннан кейін сәтімді жібергім келмеді. Себебі сәтімді жіберіп қойсаң, босаңсып қалсаң жаңағындай, ол шыдап кетуі мүмкін. Одан кейін орта раундтарда, соңғы раундтарда ол саған қарсы күшейіп те кетуі мүмкін мысалға. Сондықтан да басында қолда бар болса, сәтімді жібермей осылай балды пайдаланып қалған дұрыс болды. Енді кәсіпқой ринг болсын, әуесқой ринг болсын, кей жағдайда жекпе-жектің тағдырын бір жұдырық шешіп жатады ғой былайша айтқанда. Енді білеміз, олимпиада ойындарында өте қатты жарақат алдың. Ал енді қазіргі кәсіпқойда осы жағында қалай болып жатыр? Кәсіпқойда жақсы, үйренесің. Бұрын шлемсіз боксез дұрыс білмедік қой әуесқой бокста. Мына жақта үйреніп жатырмыз. Кәсіпқой бокста тәжірибе алмасып, тәжірибе жинасып жатырмыз. Бұлардың көп боксшылары әуесқойдағыдай көп травма ала бермейді жаңағы жарақатты. Себебі үйренген жаңағы шлемсіз боксқа. Бізде енді әуесқой бокстың алып тастағандары шлемді меніңше бір жағынан қате шешім сияқты болып көрінеді. Себебі ол жерде кәсіпқой бокста сен бірақ бой өткізсең, бірақ бәсеке өткізсең, арғы күн келесі күн бәсеке жоқ қой. Айлап демалатын уақытың болады. Мында 4 бой, 5 бой өткізіп жатады. Бірінші бой жарақат алып қалсаң, алда 4 бой, 5 бой бәсекең бар, ол деген кішкене келмейді. Әуесқой бокстың несіне. Өзіңде де олимпиада финалында, жартылай финалдан кейін өте қиналып шықтың, қалай болады жағдайдың деп? Әуесқой бокстың жаңағы, әуесқой бокстың аты да айтып тұр ғой, әуесқой болғандықтан жаңағындай қауіпсіздік шаралары молынан қаралған дұрыс шығар деп ойлаймын негізінде. Шлем болды бұрын мысалға, басқа киетін, ол қалуы керек еді деп ойлаймын. Совет қала беру керек еді. Қазір енді орта салмақтасың енді. Осы салмақты ұстап тұру қаншалықты саған қиыншылығын туғызады, немесе оңай болып тұр? Осы салмаққа өзім сәйкес келіп отырмын ғой. Негізінде жаңағы дене бітімім бойынша, бұлшық етімім бойынша, сондықтан да осы салмақта маған ыңғайлы, осы салмақта жүре бергенім дұрыс деп ойлаймын. Ары қарай осыны жалғастыра бересің? Иә. Және енді интерконтиненталдан кейін әлем чемпион атағын қорғау үшін қанша жекпе-жек өткізу керек? Әлем чемпион атағын белдікке, иә, жеңіске жету үшін ол енді алда 2-3 кездесуден кейін мысалға белдікке претендент дейді ғой қазақша, үміткер ретінде үміткер болуға болады құдай қаласа. Ол алдағы уақытта сол жоспарда жұмыс жасап жатырмыз. Сол үміткер ретінде кім қарсыласын, кім болуы мүмкін, жалпы бар ма? IBF жағынан болатын болса чемпиондар қазір білесіздер, Эрл Спенс бар, WBO жағынан болатын болса Терренс Кроуфорд бар, ылғи азулы қарсыластар. Енді олар топ жұлдызды қарсыластар. Олар енді оларды жаңағындай президент болып үміткер қалып тақамасаң кездесуге жаңағындай шығатындай қылдыру керек оларды. Болмаса олар одан да сыйақысы көп жекпе-жектерді таңдап жүруі мүмкін. Мэнни Пакьяо бар ол жақта. Тағы да Элхеймінда Кит Турман, Дэнни Гарсия, Шон Портер сияқты боксшылар бар. Данияр, осы енді аз ғана уақыт ішінде өзің жекпе-жектен бас тартқан кездесуің болды ма? Немесе жаңағы сияқсы аз, не болмаса өзің қарсыласыңа өзің дайын болмаған кезде? Бір рет ондай жағдай болды, бірақ өзім қарсыластан бас тартқан шейін емес. Қазақстаннан Америкаға бара алмай қалған болатынмын. Кішкене ауырыңқырап қалған болатын. Ол кездесуді жылжытты сосын, бірақ қарсылас ауысып кетті ол кезде. Оскар Кортес деген боксшымен шығу керек болатын, бірақ оның орнына 42 айында Ришард Хикс деген одан мықтырақ боксшыны берді. Соған дайындалып, өзінің бұйырған уақытында шықтым. Бір жыл жарым үйде болған жоқпыз. Қазақстанға келуге, жанұямызды көруге, елде болуға себеп болды. Енді бәсеке алдағы уақытта беріп, қашан болатынын айтып жатса, кері ақшыға жол тартамыз, құдай қаласа. Ақшыға қайта барып, ары қарай жалғастыру. Дайындықсыз жақта да жалғастыру керек. Ал бұл жерде рингке барып кішкене
Бұлай дене жаттығуларын жасап жүрген жоқсын жоқ? Қазір шынды айтсам, қол әлі өтірік айтпайын, қолым семет әлі. Сол енді бастайын, әне міне бастайын десем, анда шақырып қалады, анда шақырып қалады. Қона қазақ қонағы жәріп, бастау керек. Ең басты кәсіпқой боксты жалғастыра берге ойымы қанша жасқа дейін, немесе белгілі бір атақты алғаннан кейін тоқтату жоспарында бар? Сол бәрде бірдей әсер етеді ғой. Белгілі бір атаққа жеткеннен кейін, сонымен қатар денсаулық қаншалыққа дейін жақсы болады, сыр бермей, денсаулығым жақсы болса, жалғастыра берем. Құдай қаласа, енді атақ, биік атақтардың бәріне шыңына жетіп жатсам, әуесқой бокстағыдай мен де енді спортпен қош айтысатын уақыт өзі келеді ғой. Бүкіл дүние жүзі кәсіпқой боксты енді біздің Геннадий Головкинді жақсы біледі. Генамен қаншалықты қарым қатынасың, немесе ол саған ақыл айтқан кездері болды ма мысалы үшін? Шынымды айтсам ешқашан болған емес. Қарым қатынаста қатты біздің арамызда ондай жоқ. Танимыз, иә. Оған дейін енді ол былай қалай айтсам үлкен алдыңғы буын ағалар ғой, иә. Кезінде былай бірақ қазақстанды көріскен кездеріміз болатын, таныспыз, бірақ Америкада кездесіп, сөйлесіп ондай мүмкіндік болған жоқ. Ешқашан саған ақылай Данияр былай жекпе-жегін жеңіске жеткенде құттықтаған емес пе? Ол соңғы кездесуімде болды, жаңағы трибунада отырды, бірақ енді карантинның жағдайы болғаннан кейін жолыққан жоқпыз. Жалпы енді өзіңнің артынан ерген інілеріңе мынау үшін қазіргі таңда көбі қаржыға байланысты кәсіпқой боксқа ауысып жатыр. Промоутерлік компаниялар қазір жігіттердің көбісін өздері таңдап алып жатыр ғой, жақсы жігіттерді шақырып. Сондай заман келіп жатыр қазір, кәсіпқой боксқа ауысу оңайлап жатыр. Өзің енді жақсы жаңағындай не болсаң, деңгейде болсаң, боксшы болсаң, қызықтырушылық танытатын боксшы болсаң, шеберлігің бар болса. Енді қазір таңда олимпиада әуесқой бокс кішкен жастардың боксшы болып баратыр ғой деп ойлаймын. Себебі бірінші жаңағы олимпиадаға жолдама алған боксшылардан кейінгі боксшылар келесі олимпиаданы күтпей ауысып кетіп жатыр қазір мысалға. Олар да бір жағынан дұрыс шығар деп ойлаймын. Себебі уақытын жоғалтқысы келмейді. Жаңағы Канело не істейді, қандай жаста ауысқандарын, оларды ертерек бастағылар келіп, ертерек әлем чемпионы болып жұлдыз болғылар келеді. Қазір әуесқой бокста келесі олимпиадаға бара ма бармай ма, ол белгісіз, әлі тағы біреу шығады ма. Мұнда жұлдыз жансай деген бір армандар, мақсаттар бар. Сондықтан да олардың да істерін жасап жатқан қадамдарын қолдайын бір жағынан. Олимпиадаға қатысқан боксшылардың бәрібір жаңағы ұсыныстар жақсырақ болады негізінде. Олимпиадаға қатысып, одан жаңағы медальмен, жүлдемен келген боксшылардың ұсынысы жақсырақ болады. Бірақ дегенмен де екінші, үшінші номерларға да ұсыныс түсіп жатса, сол ұсынысқа келісіп кетіп жатыр қазір. Себебі оларда жас болса да уақыт бар сол деңгейге жетуге, үлкен қаражаттар алуға алатындай деңгейге, үлкен белдікке шығатын деңгейге уақыт бар болғандықтан ертерек ауысып кетуге тырысады, ертерек ауысып кетуге келесі олимпиаданы күтіп жатқанша. Олимпиада деген тақырып қозғалды. Біздің енді ұлттық құрама соңғы олимпиадаға қарағанда биыл толық 8 салмақ дәрежесінде олимпиада ойындарына бара жатыр. Өзің енді былайша айтқанда кейбіреумен бірге болдың құрама сапында, кейбіреу сенің інілерің, енді соларға не айтасың, қандай мүмкіндігіміз бар деп ойлайсың енді өзіңнің талай жыл ұлттық құрама сапында өнер көрсеткен спортшы ретінде? Жігіттерге тек сәттілік тілеймін алдағы уақытта. Өте олардың жанкүйеріміз, олимпиада ойындары деген үлкен дүбірлі дода, сондықтан да бұрынғыдай дәстүрімізді жалғастырып олимпиада чемпиондары шыға берсін, бола берсін. Оның арасында біреу бола ма, екеу бола ма, үшеу бола ма, Құдай қаласа жанкүйер боламыз. Бәріне сәттілік тілеймін. Жеңіске жетсе біз қуанышты боламыз. Енді 69 келі қазақтың келі салмақ дәрежесі биылғы Токио олимпиадасы қалай деп ойлайсың енді Абылайханның? Енді біріншіден бәрі айтып жатады, Аллаң бұйырғанын болады деп ойлаймын өз басым. Бізді де кезінде олимпиадаға барардың алдында талай сын қалды. Ол сындардың өзі бір жағынан мотивациялық тұрғыдан жақсы болды бізге қателіктерін түзеуге. Бұл олимпиаданы алмайды, боксқа келмейді деген әңгімелер де болды, бірақ Алла бұйыртып біз олимпиада чемпионы болдық. Абылайханның да чемпион болатын мүмкіндігі бар деп ойлаймын. Әрқайсының, Бекзаттың да, Қамшыбектің да, енді қайсының бағы мен бабы жанат солысы болады ғой деп ойлаймын. Біреу болмасын, екеу болсын, бірақ 8 салмақ дәрежесінде екіше беру қиынау деп ойлаймын өз бұл. Данияр, енді
соңғы сауал енді бүкіл қазақ еліне, көрермендеріңе, жанкүйерлеріңе бір пікірін беріп, осымен сұхбатымызды аяқтасақ. Көрермендеріме, маған жанкүйер болып жатқан өте қуаныштымын. Маған жанкүйер бола беріңіздер, мен тілеуімді тілеп, тақымыңыздарды қысып отыра беріңіздер. Мен енді алдағы уақытта сіздерді үлкен жеңістеріммен қуантамын деген ойдамын. Құдай қаласа, оған сенімдімін. Әлем чемпионы боламын деп келесі жылы, болмаса одан келіп, келесі жылы боламын деген мақсат бар. Данияр, бізге алтын уақытыңызды бөліп сұхбат бергеніңізге барша қазспорт арнасы көрермендері артынан рахметімді айтамыз. Шаршылаңда тек қана сәттілік тілейміз алдағы уақытта. Құмбатты көрермендер, біз осымен өз сұхбатымызды аяқтаймыз. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар ағайын.